Көрініс ақыл жастан, Альянс Семей. Көрініс сайысының тақырыбы ақыл жастан. Ал қазіргі кезде жастардың барлығы агентте. Ал агенттен қолдар сәл босаған кезде біз жастарды саябақтан табамыз. Олай болса көрейік саябақтың бір күндік өмірі. Ей, кеттер, кет, кет, кет. Ей, кет деймін мына жастар. Тақырып ақыл жастан, мынаның бәрін шашып тастады. Ей, бір түсінбейтін жастар. Саябақтың бәрі жапырақ, жапырақ. Бұны білгенде Қызылордаға көшіп кету керек еді. Ей, тезірек сыпырсашы. Не болды? Бүгін комиссия келеді саябаққа, тез сыпыр. Ай, бала, бері кел. Мына. Семішкі аласың ба? Сәлеметсіз, апа. Саған сақтады мына семішкі ал. Қаншадан, апа, қаншадан? 60 теңге айналайын. 60 теңгеден? А, Иә. мінекейіңіз, алыңыз. Иә, Аха, рахмет үлкен. О, джин дейді ғой, джин. Алло, аха, а, қазір қолым бос емес. Иә. Қайсы, қайсы? Анау семішке шағып А, отырған. осы ма семішке шағып отырған? Мынау семішке шағып отырған. Е, жүр бөлімшеге, қоғамдық жерлерде Өзіңіз бердіңіз Жүр, ғой қоқыс лақтырып алмай, жүр кетіп түк білмеймін. Ай, олар, мен пайызымды ұмытпа. Жаным, қайда жүрсің? Бағанадан бері сені тосып-тосып, ой, күтіп-күтіп, кешір. Жаным, бағанадан бері сені күтіп-күтіп, қарным ашып кетті. Жаным, Ау. сен тағамдарынан не жақсы көресің? Мен самса жақсы көрем. Мен де мысықтарды жақсы көрем. Балаларым, менің балаларым, сыған апайларың кеп қалды. Алақандарыңды көрейін, болашақты айтып берейін. Сонымен ұлым, Қазақстан Республикасының болашақ атты бағдарламасы бойынша... Ей, ұлым, неме жазып алғансың ғой оны? Және ғана емтиханнан шыққам. Қойшы, кетші оны. Мына осы бар ғой, осы апайдың бар ғой, басы істемейді бар ғой. Мен саған бір бас істемейтін туралы жаңалық айтайын ба? Бір күні бір бас істемейтін біреумен бір бас істемейтін біреу кездесіп, үшінші бас істемейтін шақырып, үшеуі бір бас істемейтінге арналған бір ойын ойнапты. Сонда бір бас істемейтін біреудің басы істемей қалыпты. Сонда бір бас істемейтін бір бас істемейтін тағы да, сенің бас істей ма, бас істемейтін арналған бір ойын ойнадық деп, сонда бар ғой бір бас істемейтін біреу бір бас істемейтін секіріп тұр ғой, сен бас істемейді деп. Бас істемейді. Сенікі сияқты, иә? Жаным, жаным. Жаным. Ау. Мен сені сүйемін Мен ғой. де сені қатты сүйемін, жаным, жаным сол. Жаным. Ау. Сен қазір кете бер, иә? Неге? Өйткені қазір менің жігітім келеді. А? А? Кім? Жігітім. Жарайды. Қалайсың, жаным? Сәлем, жақсы. Жаңа ғана бокстан келесің, ыстап кеттім, біраз курткам шешіп қояйын. Сәлем, жаным. Жаным, мен саған бір жаңалық айтайын ба? Екеу айтшы. Жандос пен Қуат, Жандос. Қуаттың Жандосы Жандос, ал Жандостың Жандосы Қуат. Қуаттың Жандосы Жандос арасында Қуат, ал Жандостың Жандосы Қуат, ол да арасында Қуат. Екі Жандос Қуат, Жандос Қуат, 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 иә! Сен де қуасың, ә? Жаным, Ау. мен сені сүйемін ғой. Мен де сені сүйемін ғой. Жаным, сен барда бар ғой, мен ешкімнен қорықпаймын ғой. Себебі сен... Иә, жаным, сен мен барда бар ғой, ешкімнен қорықпа. Себебі мен... Айтпақшы бар ғой кеше. Ау, не істеп отырсыңдар? Саябақта жолбарыс жүр, жолбарыс, қаш, қаш, Айбай, қаш. қашты. Иә, осы міне саябағымыз. Иә. Саябақта күрделі жұмыс жүргізіліп жатыр міне. Жап-жаңа байқап тұрғаныңыздай, міне мына шыршаларды арнайы Семейдің орманынан алып келді. А, Семейден әкеліп отырғыздыңдар ғой. Ә, неге ауыстырып жатсың мынаны? Ауыстырып. Семейдікі ғой. Иә, иә. Е, ана шыршаның безендіріп тұратын шамның жарығы қайда? Жарық қайда? Семейдің шыршалары ғой. Жаз қояйын, жаз Жаз қояйын. қойыңыз, жаз қойыңыз. Е, ең болмағанда ана шыршаның түбіне су құймайсыңдар ма? Су? Иә, Ай, әбден сұрап тұрсың ғой деймін, иә? иә, иә. Құрметті көрермендер, осы түсінбеймін, иә? Неге біз Семейден келген сайын бізге бірінші сұрақ: сендер наймансыңдар ма? Тағы да қоятын сұрақ: осы сендер жақта полигон жарылған, не? Осы Семейде бар ғой, әкімдер ауыса береді, ормандар өртеніп жатыр, жарық жоқ деп айтасыздар. Неге бұлай айтпасқа, көрермендер? Сендер ұлы Абай, Шәкәрім, Мұхтар туған жерден емессіңдер ма? Семейліктер, сендер атақты әнші Роза Рымбаева, ақындардың Ринат пен Қалқаман Сәріндай ағаларының туған жерден емессіңдер ма? Құрметті көрермендер, неге сөйтіп айтпайсыздар? Құрметті астаналықтар, біз сіздерге айтпаймыз ғой. Тұрып жатқан үйлеріңіз өздерінікі ма деп? Құрметті көрермендер, бір-біріміздің кемшіліктеріңізді беттерімізге айта бермейік. Дос болайық. Сіздермен болған Альянс КВН командасы арнайы Шығыс Қазақстаннан. One day.